Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сауат ашу сабағына қош келдіңдер. Бүгін біздіңдермен бізді қоршаған әлем бөлімі бойынша мен және табиғат қысқа и дыбысымен әрбір тақырыппен таныс болатын боламыз. Сендер бұл сабақта қысқа и әрпін танисың және ажыратасың, оны дыбыспен сәйкестендіріп үйренесің. Сөздегі дыбыс түрлерін ажыратып, дұрыс дыбыстауды үйренесің. Қысқа и әрпін көркем жазуды үйренетін боласыңдар. Тай, қой, ай, и, сөз соңында кілең и, атауы оның қысқа и. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Қысқа и дыбысы, балалар, өзінің аты айтып тұрғандай қысқа қайырылып айтылады. Кәне бірге айтып көрейікші. И, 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 и дыбысы. Балалар, қысқа и дыбысы, дауыссыз дыбыс. Ол көбінесе сөз ортасында, сөз соңында және сөз басында да кездеседі екен. Қысқа и дыбысы көбінесе дауысты дыбыстан кейін жазылады. Мысалы, ой, сай, айна, оймақ. Кейбір сөздерде сөз басында жазылады. Йод, йогурт. Жақсы, балалар, енді сендерге тапсырма. И, қысқа и дыбысы бар сөзбен сызбаға сәйкес сөйлем құрастырып көрейікші. Жарайсыңдар, тамаша сөйлемдер құрастырдыңдар. Енді, балалар, оқулығымызды ашып, бірінші тапсырмаға назар аударайық. Тыңдаймыз. Үйшікте ит бар ма? Теңізде кит бар ма? Сайда ай бар ма? Аспанда тай бар ма? Қайықта жан бар ма? Қалада мал бар ма? Қой мүңірей ме? Сыр маңырай ма? Жарайсыңдар, балалар. Осындай сұрақтарға жауап беріп көрейікші. Өте жақсы, тамаша жауаптар. Кейбір қай сұраққа жауап алғы келеді? Жақсы, балалар. Осындай сұрақтарға жауап алғыларын келсе, кітапты көбірек оқу керек екен. Енді, балалар, біз сендермен қазір қысқа и әрпін жазуды үйренеміз. Жалпы сендер и әрпін жазуды білесіңдер. Ендеше жазу жолына и әрпін жазып, екі көлбеу сызықтың ортасына айшық белгісін орналастырамыз. Және қысқа и әрпін әдемдеп жазып, жазу жолын толықтырайық. Тамаша, жарайсыңдар. Енді, балалар, қазір біз сендермен мынандай ойын ойнаймыз. Үш сандықшаға сөздерді орналастыруымыз керек. Егер қысқа и дыбысы сөздің басында кездесетін болса, бірінші сандықшаға сөздерді саламыз. Егер сөздегі қысқа и дыбысы сөз ортасында кездесетін болса, екінші сандықшаға орналастырамыз. Егер сөздегі қысқа и сөз соңында кездесетін болса, үшінші сандықшаға орналастырамыз. Ол үшін сөздерді оқиық. Бірінші, айран. Қай сандықшаға орналастырамыз? Жарайсыңдар. Ай. Өте жақсы. Йод. Тамаша жауап. Май. Жарайсың. Қайық. Өте жақсы. Йогурт. Тамаша. Бұл тапсырманда сендер оңай орындадыңдар. Енді, балалар, бүгінгі сабағымыз сендерге ұнаған болса, яғни түсінікті болатын болса, бағдаршамның суретін салып, жасыл түспен бояйсыңдар. Егер де маған әлі де түсініксіздеу десеңдер, бағдаршамды салып, сары түсін бояйсыңдар. Егер де мен ештеңе түсінбедім десеңдер, бағдаршамды салып, қызыл түсін бояп, SMS арқылы жолдасаңдар болады. Балалар, бүгінгі сабаққа қатысқандарына көп-көп рахмет. Келесі кездескенше, сау болыңдар.